Kazak жерине құс атасының сұлу атанған дуадақтың 750 балапаны еркіндікке жіберілді. Оның 500-і оңтүстік Қазақстан облысындағы бетпақ далаға, қалғаны Маңғыстау өңірінен ұшырылды. Бұл Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірлігінің бірлесіп тұқымы құрып бара жатқан дуадақтарды көбейтуге, қорғауға бағытталған жоба аясында жүзеге асты. Ал келесі жылы жергілікті тұқымбақта күтіп бапталған құстар біртіндеп табиғатқа жіберілмек. Тақырыпты ғылыми зерттеу орталығында болып, құстардың далада еркін қанат қаққанын көріп қайтқан тілшіміз сабақтайды. Қаратау бөктеріндегі Бәйдібек ауданының аумағынан салынған мына ғылыми зерттеу орталығында қазіргі таңда дуадақтың 2500-ге жуық балапаны өсіп жатыр. Олардың дені осыдан 4 жыл бұрын, яғни жабайы құстардың ұясынан алынған жұмыртқаны жарып шыққан балапандар. Жалпы 9 гектар аумақты алып жатқан шаруашылық жылына 10 мыңға дейін жабайы құс өсіруге қауқарлы. Бұл Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірлігінің ортақ жобасының аясында жүзеге асқан жоба. 2015 жылы дәл осы тұқымбақта күтіп бапталған құстардың 5 мыңға жуығы еркіндікке жіберіледі деп жоспарланып отыр. Тұқымбақтағы балапандар жергілікті ауа райына бейімделу үшін даладағы шарбақтың ішінде ұсталады. Тіпті олардың еркіндікте табатын тамағын құрттарға дейін беріп үйретеді. Дуадақ табиғатынан бұйығы және сақ құс. Сондықтан өзге де дыбыстарға бейім өсу үшін орталықта жасанды дауыстар күндіз-түні қосылып тұрады екен. Келешекте адамдарға жақын болу, көбейту үшін олар адамдарға жақын болып өсу керек. Сол үшін біраз тамақ беруден бөлек олармен ойын уақыттары да бар арнайы. Дуадақ негізінен Азияның шөлейтті аймақтарында кездеседі. Ең бастысы Қазақстанда өсіп, осында көбейетіні дәлелденген. Сондықтан осы жобаны қолға алдық дейді мамандар. Бетпақталаға еркіндікке жіберілген құстар дуадақтың ішіндегі жиек деп аталынатын түрі. Кейбіріне спутниктік радиоқабылдағыш орнатылған. Қондырғы құстың ұшып қонуына бөгет жасамайды. Олар жерсерігі арқылы Әбу-Дабидегі орталықтан бақыланып отырады. Жалпылама емес, арасында бірнеше мінде бар радиоқабылдағыш құралдар. Спутник көмегімен олардың қайда миграция жасайтын, яғни шоғырлауының аймағын, таралу аймағын, қайда ұшып қонатындығын бәрін анықтап отырамыз. Яғни оның ішінде өлім жетімі болады, басқа да жағдайлар бәрі сол радио қабылдағыш құрал арқылы анықталады. Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірлігінің бірлесіп дуадақтарды көбейтуге, қорғауға бағытталған жобасы бірнеше жылдан бері жүргізіліп келеді. Осы аралықта мыңдаған құс ата тегі мекендеген аймаққа жіберілді. Оның бір қатары араға жыл салып барып, ұшырылған жерге қайта оралыпты. Табиғат қорықшылары мен ғалымдар қолда жұмыртқа жарып шықса да, дуадақтардың табиғи жағдайда өздігінен көбейетініне сенімді. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбіш, оңтүстік Қазақстан облысынан.